Каспий теңізі маңынан тағы да 25 итбалық пен 30-дан аса бекіре тұқымдас балықтың өлексесі табылды. Арнайы жұмыс тобы құрылып, теңіз сүтқоректілерінің қыру себебі анықталып жатыр. Мамандар су, ауа, топырақ және өлі балықтарының сынамалар алды. Әзірге белгілісі, су жануарларының өлекселері әртүрлі дәрежеде ыдыраған. Бұл өлімнің бір уақытта болмағанын көрсетеді. Қазір өңірде оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды.